Поем, пожалуйста. Куркома дебет, классика, Иворса дебет, Казаха дебет. Еще. Алло. Гутен морген. Қартайдың, сендер өзгеттіңдер, кімнің ақылымен байлығы сай болса, жол менің мұрагерім болады. Ақыласын да. Есімің кім? Бекарыс. Бекарыс, иә. Осы жерде, осы ертегіде айтты. Байлық ешкім көрсетпейді, өйткені байлық бәрі бар. Ештеңе жоқ, үшінші бала ақша бар. Өйткені олар сонымен ең кішкентай інілері мақтанбайды, иә? Мен де өзінің байлығын көрсетеді және соған алтыншы одай ешінейді, тек қолда тағы жүрек. Содан айды, сен неме көрсетесің өзінің байлығымен төртінші ұлға айды. Опа! Халқы үшін жаны түскен ақ жұлдыз. Маңғы жасап жерден Ассаламу алейкум. Бүгін енді міне кітапханаға келіп жатырмыз. Квест ойын ойнадық. Одан кейін ертегі тыңдап жатырмыз. Енді биыл президенттің тапсырмасы бойынша балалар жылы болып белгіленді. Енді соған орай енді балалар жылы әсіресе кітапханада аталып өтілген дұрыс деп ойлаймын. Соған орай міне Пушкин атындағы кітапхана игі бастаманы қолға алып жатыр екен. Өте дұрыс, қолдаймыз. Енді келіп тұруға тырысамыз осылай. Көп рахмет. Мен осы Пушкин атындағы кітапхананың тұрақты оқырманымыз. Балаларымның барлығы осы жерде кітап оқиды және де осы жерде көптеген үйірмелерге қатысады. Мен осы
балалар әдебиетінің апталығы, апталығында қойылған осы кітапты өзім алып оқыдым. Бұл үлкендерге өте көмекші құрал екен. Жақсылыққа жарыс атты кітап болған оқиғаның ізімен. Бұл кітапты оқи отырып, ол өзіме өте көп деген жаңалықтарды білдім. Және де жақсылық жасауды, мейірімді болуды, адамдар бір-біріне қамқор болуды үйрендік. Балаларыма осы кітаптың ішіндегі әңгімелерді түгелмен оқып бердім. Және де осының ішінде біреуіне керек ететін болсақ, мысалға Асылхан әжейдің өзінің немересіне көп жаңа қамқорлық жасап жатқандығын оқыдым. Және де бірақ қаражаты жетпегендіктен оны жетімдер үйіне өткізбекші болған кезіндегі олардың көршісінің оған көмек беріп алып қалғандығын және оқыдым. Өте көп заттарды осы кітаптан үйрендік. Балаларым өте риза болды. Сіздерге де кеңес беремін.